Ақтөбелік Людмила Байқадамова кез келген мерекелік шараның құрметті қонағы. Жүрген жерінде ақ тілегін жаудырып, бата беріп жүреді. Бүгінгі Амал мерекесінде де көптің ықыласына бөленді. Наурыз бата беріп, елге молшылық тіледі. Ұлты орыс әжей қазақтың салт-дәстүріне жетік, жасы жетпіске таяған кейуана мереке мен айтулы күндерге және жастарға деп арнайы бата жазған. Сүтті болсын құдығың, өрісті болсын жайлауың, ырысты болсын қыстауың, бақ қарасын, қыдырдарсын, өліде имам тіріге берекет берсін. Әумин!